Ассаляму алейкум, бауырлар! Инстаграмда бизнес аккаунтқа ауысу үшін жанына қыстырып жүреміз, немесе басамыз, одан кейін настройка дегенге кіреміз, аккаунт дегенге кіреміз міне. Аккаунт. Аккаунтқа басамыз. Бұл жерде переключей на профессиональный аккаунт деген бар. Бұл жерде кішкен шамалап ауысып кетуі мүмкін, инстаграм обновление жаман жасайды. Но басқа мысалы, бір жыл емес, жарты жыл бұрын бұл басқаша болады. Переключение на профессиональный аккаунт басамыз. Міне, сіз егер дүкен болса, компания, бренд, организация, бір жалпы бір компания болса, онда бизнес таңдайсыз. Енді автор для бөлім, бір вайнер болсаңыз, блогер болсаңыз, онда артист, лидер мнение болсаңыз, онда мен негізі мынаны таңдаймын, негізі бәрі былай ұқсас деп ойлаймын. Автор так далее басамын. Не сіз актерсіз ба, блогерсіз ба, геймерсіз ба, дизайнерсіз ба, журналист. Так таңдайсыз, енді мен так негізі спорт деген бар ма? Спортсмен деймін. Ага, готов басам. Редактируйте деген бар, пропустите темы. Мысалы, мен осы постты продвигать еткім келеді, реклама бергім келеді, продвигать деймін. Фейсбукпен связать ету керек, продолжить, как біліп деймін, менде Фейсбукте аккаунт бар. Так, мен связать еттім. Яғни, сіз енді Фейсбукпен қалай связать ету керек екен білесіздер. Яғни, бірге қосатын.